Psikologiyada karayım biz basarlarda kanday ekin deyip. Köngülden çıkamaz basarlarınız. Jaksı jaksı ballar var. Yazı olsun. Finalı kezi ötet bir tartısı jekmejek bolat. Кеше мисалы әлем чемпионатында жүргөн жолдарыңызды да эске алган болатынбыз. Өзүңүз де бир эске алып эски кездерди. Шаршы алаңдагы төреши, рефери, журинок. Энди осы жас боксчулар. Булар энди жас дегенде бираз болдун төбөлөс жүргөндөр да булар 2018-де 2018-де келген балдар. Siz ben salıştırdım. Jas bokşular deyip jatırsınız. Ya, biz endi. Ага энди Төлтаевтар бул бокшулар тууралуу болсо турнир барысында да айттык. Максат Бактыбазар азыр өзүнүн таалимгерин алып чыкты. Бер жакта Мырзагали Куланулу азыр рети келсе бул бапкерди де студиябызга чакырабыз. Мухаммед Сабыр Базарбайұлын рингке шығарды. Өте мінезді боксшы екен, иә. Жақсы бала. Маған осы мен өзі бірінші рет көріп тұрмын осы жарыста. Ұнады маған. Солақа сабырлы. Қладнақтың төбесін бала. Қарсыластар үшін де біраз ыңғайсыз. Кеше жақсы жекпе-жек болды. Ya bul salmakta biraz bokşular jinalgan bolatın Samatali Töltaev, Jantori Taşıyev tam bastavda Tukuldar Biambatsok, odan kiyin Kumanken, jok Mujibulo Tursunov tuttu kişi, Özbekistandık bokşuğa qarşı kezdesi ötkizdi. Öte tartısı boldu ol da, bırak bizdin bokşunun paydasına ayaqtaldı. Sonmen Sakatay Say, bar nazarımız şarşalanda. Төрешинин де пермени берилди. Энди өзүңүз сүрөттөп отурсаңыз жекпе-жекти. Энди бул эки боксчу бири-бирин жакшы биледи. Окуу жаттыгу жыйында канчама тренер булай жаттыгу барысында көп бокстасат, бири-бирин булай айткан жаттап алган. Казыр көрөбүз энди. А дегенден ак азыр жас Мухаммед Сабыр алга умтулган. Мухаммед Сабыр өзү стилинде бастап атыр алдыга карай. Биз шыны керек соңгу кездер осы солакай боксчулар көбөйдү, э? Ия, казырга көп. Бурун аз болотун. Казыр көп. Казыр булай айтканда ар бир үчүнчү боксёр дейм я, солакай шар. Казыр өздөрү табигый солакай болмаса да, бирок тренерлер көбүнесе солакай стойкага коёт балдарды. Қарсы басқа ыңғайсыз болу үшін де шығар бір жағы. Мүмкін. Кейбірлер солақай бокс асқанын ұнатады. Әр қалай ойлайды енді. Төлтаев әзірше екінші номермен жұдырықтасуда. Бағана бірінші шаршаланға шыққан Төлтаев та дәл осы екінші номермен жұдырықтасып қарсыластан айласын асырған еді. Белден төмен соққы жасама дейді. Мухаммед Сабыр бұрудар дарыды. Сол қолмен жасаған соққы. Жауапта ұзақ жүктірмеді. Енді финалдық турнирде халықаралық өз отандасыңа қарсы жекпе-жек өткізу қиын емес пе? Жоқ, ондай жарыс қой. Ринкке келдин бул жерде. Достук жок. Достук жок. Ол сен карсыласын. Рингден чыктын. Дос аралас. Дос на рингдин ичинде. Казакстан чемпионатында да боксташыр болой караса. И на халкара жарыста да кездешип турат. Бул салмакта өзбекстандык Мужибулло болду айттык багана. Кубалык Делис, Роберт Ланди секилди мыктылар болгон эди. Экөө де мине осындай мыкты адуунду боксчуларды жарыш жолунан чыгарды. Финалга чыкты. Эч мыкты боксчулардын бири го. Азырчы Төлтаев күтүп алууга тырышууда, э, экинчи номер менен жудуруктасып. Экөө биринчи раунд, казыр бири-бирин карап, немет жүр.
Atıl Töbelesi kaz birinci raundtan kiyin esep sanı burıştağı ağaylar aytat. Kim ұтылып жатыр, kim ұтып жатыр. Сосын басталады. Қазақтың көкесі ма? Қазақтың көкесі Базарбайұлыға берді. Бүкіл 5. Онда 9 есепмен. Осы салмақта Сұлтан Мушинов та жұдырықтасты кеше Мұхаммед Сабырмен жекпе-жек өткізді. Бірақ жеңіліп қалды. Бірақ ол боксшы да өте мықты екен, иә? Мінезді боксшы. Ол оның алдында кімді ұтты ғой? Кубалық боксшыны. Ол Сұлтан Мусинов деген кезіндегі Руслан Мусиновтың ұлы. Ол да жас боксшы 2002 жылғы. Енді ғана ақырын кесті, молодец, жақсы бала. Мінезді, мен оны мынау құжаттық жиында көргем. Папа сияқты болады. Құдай қаласа кезінде бокстасқан ғой. Иә. Ана әйгілі ана Киндаланды қалай ұрды. Жалғыз со Мусинов қаған отылып қалып отырды. Екінші раунд енді міне Төлтай алдыға қарай барып бастайды, өйткені отылып атқанын айтты бұрыштағылар. Басында барлап екінші нөмірлі бокстасқан болатын. Мұхаммед Сабырға бұл ыңғайлы секілді, қолы да ұзын, әдемі күтіп алуда. Тағы да сол қолымен жасаған жеп соқсы дәл тиюде. Жақсы боксшы Мұхаммед Сабыр. 63 жарым келі салмақтың көшбасшысы болатын да шығар мүмкін. Тағы да қараңызшы, бұл салмақта Қазақстан чемпионы кім болды? Меджидов болды. Ол қазір кәсіпқойға ауысып кетті ғой, жоқ көрінбейді. Енді мына жақта олай айтқанда Өзара анықтауда. Кім бірінші нөмірлі боксшы болуы лайықты деп. Тағы да осы сол қолының соққыларын Санатәлі Төлтаев көп жіберіп қойды. Жіберіп қойып отыр артық қолмен. Сол қолмен. Тартып алғысы келеді осы сол қолын, бірақ қайта үлгермей қалып отыр. Үлгермей отыр, уклон жасап. Ішке ұрды, бауырдан ұрды. Тағы да ішке ұрды. Былайша тактикалық тұрғыдан да айласын асырып жатқан секілді. Өзінің боксын көрсетіп отыр да. Санаталинде қандай мінезді боксшы екен біз жақсы білеміз. Осыған дейін қабағы жыртылып кетсе де, төрешілерден ескерту алып отса да, жекпе-жектер жұлып алып жатты. Мінезі бар, характер бар боксшы. Қолынан келгенін істеп отыр, оған біраз қысып-қысып алдыға қарай істеу керек. Бірақ шынын айтқанда ол да өтпей қалып жатыр кей кезде. Бұл бір орында тұр. Аяқта көп қимылдан. Аяқта оған алдыға бару керек. Уклончикпен ана Мұхаммед Сабырды қаштырту керек. Сосын барып қаштыртқанда, ол қашқанда рингтің ортасында тұр. Ауған қысу керек ана бұрыштарға, артқа секіріп немесе шегін алмайтындай қылып, одан кейін бару керек. А қазір ол ұрады, Мұхаммед Сабыр ұрады, артқа қарай секіріп кетіп қашып кетеді, болды. Ол үлгермей қалып отыр. Тағы да түсіп қалды. Мына екінші раундта таза Мұхаммед Сабыр ұрып жатыр деп айтуға болады. Екінші раунд аяқталды. Екінші кезең соңғы секундтары алу керек енді. Былайша айтқанда Санатәлі Төлтаев қазір Мұхаммед Сабыр Базарбайұлының ағына көніп кетті, иә. Соның стиліне кетіп қалды. Иә. Мұхаммед Сабыр өзінің боксын істеп жатыр. Екінші раундта бүкіл 5 төрешіде Мұхаммед Сабырға берді. Лайықты деп айтуға болады. Қазір тыңдап көрейікші, естілсе. Мырзағали Айтжанов таблоны көрді де, басын көп сөйлеген де жоқ, басын бір изеді. Асықпай алдың қолымен істеді жатыр ғой. Ұрдың кеттің, қайтадан ұрдың деп сырттан примерді түсінуге болады. Ол кісі айтып отырған. Енді қазір Санатәлі Төлтаев қарсыласты есеңгіретпесе, жеңістің
Жеңіс уыстан шығып кетейін деп тұр. Енді оны қазіргі бүкіл қапталдағы төрешілердің бағасы 18-де 20 болып тұр. Қазір осы раунд ұтқанның өзінде 29-да 28 болады. Ана әлем чемпионатындағы анау украиналық боксшы ма қателеспесем жеңіп келе жатты. Оған түсіп қалған сол сияқты болмаса. Нокаутқа ұлады. Сондықтан енді бокс қой, бокста әр нәрсе болып тұрады. Ол жеңіп отырып деп босансуға болмайды. Кезінде Алматы қаласында Дычко бізде де 18-де тура осындай дәл осындай болды 18-де 20. Бүкіл студиялар. Магомед Расул Меджидов пен. Иә, Меджидовпен. Бір удар бүкіл жекпе-жектің немесе шешер мүмкін де тағдырын. Сондықтан соңғы гонг болғанша байқа бокстасу керек. Қазір Мұхаммед Сару бәрі берілер емес, артқа шегініп жүр. Міне бағана сіз айтқанын кеңестерді енді санаты әлі іске асыруда. Қарсыласты әлі де бірақ бұрышқа тыға алмай жатыр. Ол қысу керек, артынан жүрді де, ол былай қию керек, бұрыштарды қию керек. Оңға кеттің, оңға қарай, солға кетті, ал артынан бүйтіп жүре берсең, қуалап жүре бересің. Тағы да шығып кетті. Шығып кетіп жатыр, иә. Істеу керек, істеу керек. Әрбір соққысын қазір Мұхаммед сабыры дәл тиді деп қолын көтеріп қуануда. Түртіп алыңыздар, құрметті көрермендер. Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы 63.5 келі. Жас боксшы. 2002 жылғы болған осы. Жақын қашықтықтан Санатәлі қазір барынша соққа жасап қалуға тырысқан еді. Әміне соңғы қазір минутта басталады. Бірінші раундтың басынан бастап қарсыластың қойған стиліне көніп, соның арқына еніп кетті Санатәлі Төлтаев. Бұл жерде бір солақай, біреу оңқайда. Иә. Сондықтан оңқайсыз. Оңқайсыз болғанда солақайға оңқай бокстаса, солақайға қарсы. Ол оңқай боксшы ылғида алдыға қарай қысып істету керек те, солақайға бірінші бастатқызып, өз боксыңды былай айтқан, навязывать надо свой бокс дейді. Соны істеу керек, а то солақайлар ұрып қояды. Мен өзім енді оңқаймын ғой, мен солақайлармен боксқанда алдыға қарай қысып қиып оларға билетпей рингте еркін жүргізбеу керек та. А солақайлар олар айналдырады да, олар артқы сол қолдарға основной сонымен күтіп отырады. Екі жақсы бір әдемі бокс болды. Бірақ мойындауымыз керек, Мұхаммед Сабыр мен таза ұтты. Таза алып қойды. Бұл жекпе-жекті өзінің пайдасына. Енді төрешілердің соңғы шешімін күтейік. Қазір өзіңіз енді марапаттау рәсіміне де қатысайын деп жатқаныңызды білеміз. Өзіңіз де түртіп алған шығарсыз Мұхаммед Сабырды. Қарап отырмыз. Бүкіл боксшыларды көріп отырмыз. Бірінші күннен бастап, 6-шы күн болды ғой. Даужылмай қарап. Жақсы жекпе-жектер болды. Жақсы біздің қазақ боксшыларына бір жақсы бір емтихан болып төгі болады. Осы жарысты қазір біраз балалардың қателіктері көрінді. Осылармен жұмыс істейді ғой. Иә, тренерлер бәрі қарайды. Міне Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы бауырында бізге көрсетті де, Санатәлі жаңа жеңген еді. Санатәлі өкінішке қарай бұл турнирде топ жара алмады. Есесіне міне жас жұлдыз. Жас жұлдыз деп айтуға болады. Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы. Рахмет өзіңіздің салмағыңызды келіп осы жекпе-жекті бізбен бірге тамашалағаныңыз.